Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Әбу KZ. Және де бүгін біздер достар Free Fire'дан банды шығаратын боламыз достар. Оны қалай шығарады деп үміт күтіп отырсаңыздар достар, мен де өзім бір 2 жыл 3 жыл баннан құтыла алмай жүрдім. YouTube'тан қарап жүрдім. Сөйтсем мен өзім ойлана келе достар, мына программаны, осы программа арқылы, осы программа арқылы достар, мен баннан құтылдым. Қалай десеңіз, мен бұдан құтыла алмаймын деп ойлағам негізі. Мысалы қараңыз, мінекей, мен осыған кіресіз, осы программаға описание қалдырып кетемін. Осыған кіресіз, сосын осы жерге плюсті басасыз да, кім нені Free Fire мен ВК-ны осыған қосасыз. Сосын ВК-ға кіресіз де, өзіңіздің неңізді жазасыз. ВК-ға кіріп, осы ВК-ға кіріп, өзіңіздің неңізді жазасыз, пароліңізді, логин пароліңізді жазып болсаңыз достар, шығасыз да, шығып достар, Free Fire'ға кіресіз достар. Қараңыздар, мен өзім көрсетейін, негізі Free Fire'ым бан екен. Қараңыздаршы достар, өзімнің Free Fire'ым бан екенін көрсетіп жіберейін. Күте тұрыңыздар достар. Арнаға тіркеліп, смело лайк басып отырайық достар. Өйткені бұл деген шынымен де баннан 100% баннан несе құтылдырады. ВК-мен кіруге болады, жаңа ВК-мен істесеңіз. Қарап отырыңыздар достар, менің Free Fire міне бан екенін көз жеткізіңіз. Көз жеткізіп отырыңыздар достар. Қараңыздар достар, міне мысалы кірсем, қазір бан дейді. Міне көрдіңіз бе? Бан дейді. Образованное произведение активность аккаунт заблокировано дейді. Достар, осыдан шығасыз да, міне ортасын шығасыз. Міне бан екенін көрдіңіз. Енді шығып очистить етіп жіберейік. Сосын мына жаңағы программаға кіріп, мына Free Fire'ға кіресіз, жаңағы ВК-ны қосып Free Fire'ға кіресіз. Сосын күтесіз достар. Күтесіз, күтесіз. Күтесіз, күтесіз достар. Достар, артық дыбыс шығып жатса, ренжімеңіздер достар. Мен бос жерде отқан жоқпын. Күтесіздер достар. Сосын достар, біз Free Fire'ға кіреміз, сосын ВК-ға өзіңіздердің логин парольдеріңізді жазып, мысалы мен мына ВК-мен кірдім, жаңағы разрешить дегенді басасыз, міне ВК көріп тұрсыздар ғой, нажимать дегенді басасыз. Достар, енді мен осы аккаунт арқылы мен сіздерге видео түсіре аламын. Сіздер тек қолдап лайк басып отырсаңыздар болады. Достар, мінекей кірілді. Достар, мен осы видеомен видео түсіремін. Сіздер лайк басып қолдап отырсаңыздар, сізге үлкен ризашылығымды білдіремін достар. Мінекей достар, өйстіп біз баннан құтылдық. Сіздер де қолдап көріңіздер, мүмкін сіздерге де 100% орындалады деген ойдамын. Достар, егер де маған тіркелім не істеймін десеңіздер, дос қабылдайын десеңіздер, достар, мінекей менің ID-імді жазып алыңыздар, стопқа қойып. Осымен достар, пока-пока, чао, менің видеом бітті. Әрине, смело лайк басып, арнаға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытып кетпеңіздер достар. Чао.